Сәлем достар, жаңа жылымызда жақындап келеді. Жаңа жылды бәріміз қуана қарсы алып, тойлап, таңға дейін жүріп аламыз. Мен өз басым өміріме жаңа үрдіс енгіздім. Ол үрдіс қаңтардың 1 күні ерте тұрып тау басына шығу. 2021 жылы мінекей 3-ші рет қатарынан шығайын деп тұрмын. Бұл жай ғана тау басына шығу емес, бұл керемет мотивация, достар. Яғни жылдың басы ең бірінші күні биіктен көрініп, алдағы жылымыздың биік белестерін бағындырамын деген мақсат. Биікке басқан әр қадам сайын алға қойған мақсаттарды елестетіп, визуализация жасап, аффирмация айтып шығамын. Биікке жақындаған сайын арман мақсаттардың жақындағанын сезініп, күннің сәулесінен энергия алып, таза ауамен тыныс алып, табиғаттың тылсым күшімен ерекше эмоцияға бөленемін. Неге түсте емес, неге таңғы уақыт? Өйткені Алматымыздың 99,9% сол күні қалың ұйқыда болады. Ал сен, досым, 0,1%-ның қатарында бол, ерекше бол. Таңғы уақытта миға керемет ойлар келеді. Бұл үрдісті маған Асылхан Әбдірайым ағамыз үйретті. Асылхан ағамыз басында өзі шығып, сөйтіп 2 жыл қатарынан маған айтып, мен онша елемей жүрген едім. Сөйтіп, міне 2019 жылы Асылхан ағамыздың қасына 3-4 адам болып, қаңтардың 1-і таңғы 8-де Медеуден бастап Шымбұлақтың басына дейін жаяу шықтық. Мықты мотивация болды. Шүкір, сол 2019 жылы көптеген арман мақсаттарыма қол жеткіздім. Мәскеу, Истанбул, Парижде болдым. Ал 2020 жылы қатарымыз 9 адамға толып биікке шықтық. Пандемияға қарамастан маған сабақты да сәтті жыл болды. Бірнеше мақсаттарыма қол жеткіздім. Жыл соңында ұлды болдым. Шүкір жаратушыма алғысым шексіз. Асылхан ағамның үрдісі ұнаса, осы видеоға лайк басып, менің каналыма жазыл, және де досыңмен бөлісе отыр. 2021 жылы сен де арман мақсатыңа қол жеткіз. Әр қазағым биіктен көрінсін. Қатарымызға қосыл, алғашқы күніңді ұйқымен өткізіп алма.